Енді жол мәселесіне көлік жайына келсек, Алматыда жыл басынан бері 77 көлік ұрланған. Түн мезгілінде ұрлыққа шығатындарға тіпті қаладағы қаптаған бейнебақылау камералары да тосқауыл бола алмай отыр. Мәселен, Алатау ауданындағы Атлеттер ауылынан бір түнде 3 автокөлікті айдап әкеткен. Тілшіміз Нұрхан Нұрланұлының бейнематериалын көрейік. Алматылық Алмас Сейітқожа жаңадан сатып алған көлігін бір аптада айдап үлгермеген. Көп қабатты үйлердің ауласында тұрған темір тұлпарын түн мезгілінде бәзбіреулер мініп кеткен. Қарақшылардың ұрлығы бейнебақылау камерасына да түсіп қалыпты. Алайда олар әлі күнге дейін ұсталмай отыр. Менің машинам ұрлап кетті. Артынша ізін суытпай бір сағаттан кейін Карина Е, Toyota Карина Е ұрланды. Одан кейін бір Сефир ұрланды. Үш машина бір күнде ұрланып тұр. Бәрінің ошым айтқанда күн көріп отырған машиналары, жалғыз менің машинам жоғалып жатқан жоқ. Ал полицейлер ұрыларды ұстауға бар күшімізді жұмсап жатырмыз дейді. Тәртіп сақшыларының сөзінше кейінгі 4 айдың ішінде ұрланған 77 көліктің 78-сі табылған. Тек 5 қылмыстық іске қатысты іздеу шаралары нәтижесіз. Бұдан бөлек қазір қарақшылар аса қымбат автокөліктерді емес, халық көп мінетін ескі машиналарды ұрлайды. Біз жылдың басынан бері 3 қылмыстық топты құрықтап отырмыз. Құрамында кем дегенде 2-3 адам бар. Олар қаланың төңірегінде 22 автокөлікті қуып кеткен. Сол 22 көліктің бәрі қазіргі айғақ зат ретінде іске тіркеліп, сосын процессуалдық тұрғысында қайтарылатын болады иелеріне. Дәніккен ұрылардың тізгінінде Mazda, VAZ сияқты автокөліктер жиі кетеді. Олардың жылы ескі болғанмен бөлшектеріне қарабазарда сұраныс көп. Осыған байланысты полицейлер жылдың басынан бері қаладағы автобөлшектерді саудалайтын орындарға 60-тан аса рейд жүргізген. Ал заң бұзғандар қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Нәтижесінде 80 автокөліктің айналарын тәркіледік. Сонан соң 10 автокөліктің магнитолаларын және 20-ға жуық автокөліктердің фараларын тәркілеп, иелеріне қайтарып отырмыз. Десек те, статистикалық мәліметке сенсек, ірі мегаполисте автокөлік ұрлау қылмысы былтырға қарағанда 7% азайған. Себебі, бүгінде көлік иелері темір тұлпарларына GPS құрылғысын орнатқан. Мұндай жағдайда көлікті қай жерден болса да табу оңай дейді мамандар. Сондықтан полицейлер ұрлықтың алдын алу үшін машиналарға дабыл құрылғысын орнатып, қауіпсіздік шараларын сақтау керектігін айтты. Нұрхан Нұрланұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.